Самал желден бұлауынен керегіңді аларсын байқытпай, халымырым жалғыз оны сатпайм. Не болса да көздерімде жасын толмай, жарақат қағазға жазып сақтайм, жараларын қоймайын жақ қоя. Оңды солды, оңды солды, оңды солды, оңды солды, оңды солды. Soldu oңды, soldu oңды, soldu oңды, soldu oңды, soldu oңды. Құрметті әріптестер, бүгінгі ұйымдастырылған іс-әрекетімізге қош келдіңіздер. Менің аты жөнім Амирханова Венера, Еркетай балабақшасының құлыншақ ересек тобының тәрбиешісі боламын. Түліктің төресі түйе деп айтылады екен. Ал түйенің жүнінен белдемше, көрпеш үстімізге жамылы көрпенің ішіне қолданады екенбіз. Ол түйенің жүні бізге қасиетті болып келеді екен. Түйе денсаулығымызға да өте пайдалы екен. Түліктің алынатын өнімдерінің бірі құртты жасап үйреткім келеді. Ауылға барғанда әжелерің төрт түліктен сендерге құрт жасап үйретеді. Ал сол құртты қалай жасауға болады, қайтып жасауға болады, кәне біргелікте тамашалап жасайық кәне. Түйеден не алынады? Түйенің жүнін жүндейміз біргелікте қазір, яғни жүндейміз дегенде түйенің жүнін біргелікте ұл балдар маған көмектеседі қазір, жарай ма? Сен жүрсең ортада, бақыт деп санаймын. Әжі тайым, еркелей қараймын. Сен жүрсең ортада, бақыт деп санаймын. Айналайын ағашым, өзің ғана бағашым. Маңдайымнан сипайсың, әлемдегі даражым. Өзің барда еркемін, қуана кешірдемін. Бақытымын сен барда, айдай әжім көркемін. Сүйкімді жануарлардың аттарымен еркелетеді екен деп айттым, бала? Құлыншағым, ботақаным, қозым, тентек лағым деген сияқты осы сүйкімді жануарлардың аттарымен сендердің ата-әжелерін еркелетеді екен. Сондықтан біздің осы сүйкімді жануарларымызға төрт түлігімізде жатар екен. Біздің халқымыздың ол берекесі де, байлығы да төрт түлігіміз екен, бала. Олай болса біздер әже ауыл балабақшамызға қайтатын уақыт жақындап қалыпты екен. Соған біз жолға шыға берсек. Ал балалар, біз әжеге не дейміз олай болса? Сау болыңдар дейміз. Балалар? Әрекетімізге сендер жақсы белсене қатыстыңыздар. Солай ма бала, төрт түлігіміздің қандай қасиетті жануар екенін, үй жануарлар екенін біз білдік. Әже ендеше мына келген дәмдерімізді қонақтарға таратып берейік.
Балалар бүгінгі оқу ұйымдастырылған іс-әрекетіне сендер жақсы қатыстыңдар, белсене қатыстыңдар, өте жақсы жарайсыңдар. Ал енді келген қонақтарымызға қош сау болыңдар деп айтайық. Иә, балалар, жарайсыңдар. Ал келген қонақтарымызға қош сау болыңдар.